Ел жаңалықтары президент бір ағырет сайлануы керек. Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың Егемен Қазақстан газетіне берген сұхбатында осылай деді. Мемлекет басшысы сұхбатында қандай мәселелерге тоқталды, қаңтар оқиғасы жайлы не айтты. Атырау өңірінде өтетін ұлттық құрылтайдың уақыты көктемге ауыспақ. Ел президентінің саяси реформаларына зиялы қауым мен ғалымдардың пікірі қандай, тілшіміз Раушан Нұрболат толығырақ. Президенттің сұхбаты көкейде жүрген көп сауалдарға жауап берген. Ең бастысы, ел экономикасын көтерудегі реформалардың нәтижесі қуантады. Бүгінде жан басына шаққандағы ішкі жалпы өнім өсіп келеді. 2023 жылдың қорытындысы бойынша Қазақстанның ішкі жалпы өнімі қазіргі бағамен есептегенде 259 миллиард доллардан асады. Яғни 2022 жылмен салыстырғанда 15%-ға артқан, деді президент сұхбатында. Бұдан өзге Астананың сыртқы саясаттағы ұстанымы, халықаралық қауымдастықтағы Қазақстанның беделі сөз болған. Біз бірнеше маңызды мәселеге тоқталайық. Қазақстан қоғамы үшін маңызды тақырып қаңтар оқиғасы. Биыл 2 жыл толған оқиғаға қатысты алып қашпа әңгімеге мемлекет басшысы нүкте қойған. Президент қасіретті қаңтар оқиғасына жылдар бойы қордаланған әлеуметтік экономикалық проблемалар, жалпы тоқыраудың билік пен қоғамды аздырып тоздыруы себеп болды. Бұл айтпаса да түсінікті жайт деп түйіндеген. Иә, қаңтар оқиғасынан кейін елімізде саяси жаңғыру үдерісі қарқынды жалғасты. Нәтижесінде конституциялық реформа жүріп, ата заңның үстемдігін қамтамасыз ететін конституциялық бақылауды жүзеге асыратын жоғары орган конституциялық сотты қайта қалпына келтірді. Өзгеріс пен толықтырулардың арасында мына референдум арқылы өзгеріс енгізу. Референдум дегеніміз не? Ол халықтың сол заңды сайлап бекітуі. Міне осы 22-ші жыл болған реформаға байланысты осы заң яғни өзгертілмейді, яғни халық оны сайлады, бәріміз бар дауыс бердік, яғни халықтың өзінің таңдап алған заңы. Сондықтан да ол өзгертілуге жатпайды. Міне сондықтан да конституциялық соттың, яғни немесе конституцияның өзінің сол қалпында қалуы, оның халықтың өзіндік таңдауы болып табылады. Сондықтан да өзгертілмейді. Енді бұрынғыдай Қазақстанның ата заңы қайта-қайта өзгеріске түсе бермейді. Конституция мемлекеттің басшысы президентке бір-ақ рет 7 жыл мерзімге сайлану туралы ережені мызғымастай бекітті. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бұл ережені өзінен кейінгі халық сайлайтын президенттерге бұлжытпай ұстанатын қағидаға айналады, деді. Суперпрезидентке тән өкілеттіктерді жою үшін 2022 жылы Конституцияға бірқатар маңызды өзгеріс енгізілді. Мен сол кезде 7 жылдық бір мерзім идеясын қайта ұсындым. Бастамаға бүкіл халық қолдау білдірді. Осымен бұл әңгіме тәмәм. Тәжірибе көрсеткенде бұлардың бәрі де ұзақ мерзімге президенттердің қайта сайлану, белгілі мерзімдерге қайта-қайта түсуі қоғамның өмірінде, саяси өмірінде, әлеуметтің өмірінде, экономикалық өмірінде белгілі бір тоқырауларға немесе дағдарыстарға әкелуі мүмкін екен. Бұл саясаттану ғылымында қазіргі әлемдік саясаттың тәжірибесінде дәлелденген нәрселер. Сондықтан президенттің осы мәселені тағы да қатап, қайталап айтып, қадап айтып, президенттік өкілеттік 7 жылға бір-ақ рет болады деген сөзі, мен ойлаймын, бұл еліміздің болашақтағы дамуы үшін де, елдің бірлігі мен тіршілігі, экономикалық дамуы, азаматтық қоғамның қалыптасуы үшін үлкен маңызы бар тұжырымдама деп ойлаймын. Президент сұхбатында мемлекет тарихын түгендеп, ұлттық сананы жаңғыртуды да назардан тыс қалдырмайтынын айтқан. Осыған орай биыл елімізде әйгілі ғалым Қаныш Сәтбаев, даңқты батырлар Сағадат Нұрмағамбетов пен Рахымжан Қошқарбаевтың мерейтойлары аталып өтіледі. Бұдан бөлек Қазақ мемлекетінің түп бастауы болған жошы ұлысының 800 жылдығын атап өтіп, Қазақстан тарихының көп томдылығын шығаратынын айтты. Сондай-ақ президент биыл Атырау өңіріндегі сарайшықта өтетін ұлттық құрылтайды жылдағы мерзімінен ертерек өткізуді ұсынды. Мынау елдегі болып жатқан үлкен саяси оқиғалардың бірі ұлттық құрылтайдың биылғы жылы осы біздің өлкемізде соның ішінде сарайшықта болатындығы, оның ел президентінің айтуы бойынша бұрын жаз мезгілінде өткізетін болсақ, бұл көктемге қарай өткізіледі деген ой пікірі айтылған. Бұл енді біздің өлкеміз ішінде, бүкіл республика көлемі ішінде айтарлықтай жаңалық. Себебі бұл ұлттық құрылтайда еліміздің тарихының кең көлемде жан жақты айтылатындығы, сонымен қатар жошы ұлысының 8 жылдығы да кеңінен аталып өткен екен.
сонымен қатар, мынау үш жыл бойы жүргізілген мынау саяси қуғын-сүргінге ұшырағандар толық ақтау жөніндегі комиссияның жұмысы жөнінде де ерекше атап өтсеткен. Президенттің сұхбаты саяси шешімдердің көпшілікке беймәлім тұстарын тарқатып айтып, елді дамытудың нақты қадамдарын атап көрсеткен. Халықтың әл-ауқатын көтерудің жолын нұсқаған салихалы ойдың, жүйелі сөздің нақты істің дәлелі болды. Ендігі мұрат тың идеяларды қолдап, реформаларды сәтті жүзеге асыруға, қазақ қоғамын дамытуға әрбір отандасымыз қызмет етуі тиіс деп білеміз. Раушан Нұрболат, Жарылғаш Ылғасов, жаңалық қызметі.